Мен қазір келемін, Жасминтайға қарап отырыңыздар, ұйықтап қалмаңыздар, жарай ма? Аниса, мен қазір келемін, жарай ма? Есікті кілттеп отыр, ешкімге ашушы болма, жарай ма? Ғалымжан сабаққа бара жатыр. Дала дейтін күшті болып қар жауып тұр. Мен қалаға бара жатырмын бір шаруаларыммен. Қарлықтырайын ба саған? Тұр, лақтырмай ақ қойшы, жүре берші. Кішкене қар жауған осылай. Жатқым келіп тұр ба ғой? Жат. Жатқызай ма? Жатшы енді, жатпадың ғой. Жатқызайын деп едім қарға. Құлатып. Жүр, жүр. Көрейін. Менен таяқшының басысын. Балқатып көрейін, видеоға түсірейін. Қойшы. Құлатып не? Көшеде құлап жаттым, иә. Қызық та, достар. Анасын құлататын бала бар ма қарға? Күшті болып тұр дала дейтін. Погода. Еще А? дала балшық емес. Ғалымжан сабаққа бара жатыр. Мынаны артыңа іле қойшы құрсын. Салбыратпай. Аяғым теуіп жүрген жоқ. Достар, біз базардан шығып, магазинге келдік. Қыздарға ішетін бірдеңе алуға. Аниса, Аяруға. Оны аласың ба? Мында мынандай шоколадтар бар. Қыздарға не алатынын білмей тұрмын. Сникерс или Твикс. Қандай шоколад алсам екен? Или просто Лейс пен сок ала салайын ба? 450 теңге өзіме. Ой. Қалған төлеп бересің. Ғалымжан өзіне алып жатыр екен тек қана. Қыздарға не алсам екен? Мынадай екі қызға и Жасмин үшеуіне мынадай бір бір шоколад алдым. Осындай үлкен бір Лейс алдым. И мында кола. Дала дейтін аяз, салқын екен. Достар, мен мынандай жолдан мындай заттар алдым. И базарға бір басқа да бір шаруаларыммен бардым. Уже кеш болып бара жатыр. Қар жауайын деп тұр ма? Сондай погода. Қыздарға сок, Лейс и шоколад алдым. Қазір алдымнан жүгіріп шығады. Не алып келдіңіздер маған деп. Вот сол. Мә, достар, мында тып-тыныш болып тұр үй. Мында ас үйді де сөндіріп қойыпты. Достар, ұйықтап қалмаған болса екен. Ғалымжан, дала қатты аяз екен, иә? Есік болса кілттеулі. Мә, достар. Есік кілттеулі. Үйдің іші де свет сөніп ұйықтап қалған сияқты. Ал дала дейтін аяз. Дала дейтін аяз, біз Ғалымжан екеуміз далада қалып қойдық, достар. Салқында. Қыздар ұйықтап қалған сияқты. Естімейді, енді не істейміз, қыздар? Достар, енді не істейміз? Қайсысын? Жоқ, кілттеулі ғой. Ешкім ашатын сияқты емес. Міне, ешкім жоқ. Мә, терезеден көрейік. Достар, қыздар жоқ, ұйықтап қалған сияқты. Енді қалай кіреміз, достар, үйге? Достар, Ерасыл тұрған сияқты ма? Түк-түк етіп біреу келді. Аштың ғой әйтеуір, біз дейтін жарты сағат күттік қой далада. Қайдан Тіпті есікті ашпадыңдар ғой, біз тоңып қалдық. Жүр, достар. Ей, достар. Бұлар билеп жүр екен ғой. Есікті тоқылдатсақ та естімейді. Ей, Аниса, Еру, келдің ғой. Мына заттар алып келдім сендерге. Есікті ашпадыңдар. Тоңып қалдық далада, қатты аяз екен. Қазір тамақ ішіп болып жейсіңдер. Бір шетке алып қойыңдар, иә, мына жаққа. Ішінде киндер бар, и сок бар, Лейс бар. Иә. Осылай, Жасминтайға беріңдер. Жасминтайға бер. Мен домбақ киндер жеймін. Мама. Ашып бер. Ма, ашып бер. О, шіріп, шіріп. Одан алған жоқпын, осыны алдым. Мынаны А, А, Ш. Ш, Не болды? Аш, Аш. Аш, Мына. Л, Л, іліп қой ана. А, Л, В. А. Мама да сияқты что-то. Ойлағаным. Е, тастан ортаға. Ортаға тастан. Неге тастайсың? Бүйтіп ойнамайсың ба? Жоқ, алады ғой сосын. Иә, сосын қалады ғой. Ұмытып қалғанмын мен. Е, бақ. Е, қара қатын емес, басқасын ойнайықшы. Мұнда давай алты карта ойнайық. Алты рет ойнайықшы, мына қызық емес қой. Қара қатын не? Тоқта, барлығын қоспаш. Бірдей бірдей болып кетеді ғой. Шай, араласына бүйтіп, әкел. Ей, қойшы, Расул. Араластырып та. Қойшы. Тісің ауыртты ма? Тісің не үшін ауыратынын білесің ба? Кәмпит Не үшін ауырасың? жейсің, кәмпит. Вообще көп жейсің. Сосын кәмпит аузында тұр ғой. Қойшы, Ира. Ұялып тұр ғой. Көрінбейді. Көріне отырайық. Не? Ұялып тұр ғой ұялып. Асып қойды. Неше карта болды? Санадыңдар ма? 36. Не қойшы, құдай үшін. Сүндет мизаптан орын алған. Орын алған жоқ ғой. Жақында алды ма? Күресте шығар. Жақсы күреседі ғой. Футбол. Футбол ойнамайды ғой. Мама үш карта ғой. Мадон ба, Низат сондай ойнайықшы. Қазір осыны ойнап қояйық болды. Осыны ойнап қояйықшы, мама. Қызық қалды. О, шүкірлік етемін қазанды. Осы бір алтын тұрғанда. Көрсет бәрін. Кім? Ай, қойшы. Енді мен басайын, мамаға қаратам. Тоғыз саны. Ал қой қолыңа. Ей, жоқ. Жақсы. Менде көрсеткен жоқ, мына көзім немене бәле. 8-ге 9. 9-ға 9. 9-ға 6. Ойбай. 9-ға 9. Ойбай. Ей, қой, а, болады. Дұрыс қой.